Армысыздар бокстер жанкерлер, Сүлеймен промоушен YouTube каналының көрермендері. Арнамызға қош келдіңіздер. Қазақстандық боксшы, екінші орта салмақта өнер көрсететін Айдос Ербосынұлы көптен күткен кезекті жекпе-жегін өткізбек. Спортшымыздың қарсыласы кубалық Дэвид Моррел болмақ. Бүгінгі шығарылымда біз осы екі боксшы туралы айтып, қысқаша ақпарат беріп өтпекшіміз. Ендеше біз бастаймыз. WBO International, WBO Global, WBC Азия титулдарының егері Айдос Ербосынұлы үшін бұл өз карьерасындағы ең маңызды кездесулердің бірі. Себебі бұл жекпе-жекте WBA World Super Middle титулы сарапқа салынбақ. Осыған дейін жеңіліп көрмеген спортшымыз кәсіпқой бокста 16 жекпе-жек өткізіп, 11 нокаутпен ұтқан болатын. Кәсіби мансабын 2015 жылы бастаған Айдос талай мықты боксшыларды тізе бүктіріп, бірқатарын ауыр нокаутқа да жіберді. Алғашқы кездесуде белорусиялық Андрей Долгожиевті жеңген қазақ спортшысы көпшілікке таныла бастады. Осыдан соң кезекті қарсыластарын да оңдырмай сабап, керемет жекпе-жектер өткізді. Нәтижесінде 3-1 титулдың иегері атанды. Енді батырымыз WBA World Super Middle титулына көз тікті. Бұл титулдың иегері әзірше Дэвид Моррел. WBA тұжырымы бойынша әлем чемпионы атану үшін болашақ жеңімпазға осы бір кубалық спортшыны жеңу ғана қалып тұр. Алайда қарсыласта оңай шағылар жаңғақ емес. Дэвид Моррел жасында жарқылдаған боксшы. Қарсылас шақ келтірмей келе жатқан кубалық осыған дейін 7 кездесу өткізіп, барлығында жеңіске жеткен. 6-10 нокаутпен ұтқан. Дэвид Моррел кәсіби мансабын осыдан 3 жыл бұрын бастаған. Десе де біршама жетістікке жетіп үлгерді. Өзінің кубалықтарға тән ерекше стилі мен ауыр соққыларымен танымал болды. Ол кәсіпқой бокста алғашқы жекпе-жегін отандасы Эндрис Родригес Вальдеспен өткізіп, нокаутпен ұтқан болатын. Осыдан соң Америка елінде бірнеше білікті боксшылармен қолғап түйістірді. Бір қызығы, Дэвид Моррел кәсіпқой бокстағы 3-ші кездесуінде-ақ чемпиондық титул үшін бақ сынасты. Бұл екінің бірі қол жеткізе алмайтын жағдай. Демек, спортшының промоутерлері алаң сыртында да керемет жұмыс істеп тұр деген сөз. Осылайша ол 2018 жылы WBA-дің уақытша чемпиондығына қол жеткізсе, 2021 жылы WBA ұйымы спортшыны тұрақты чемпион етті. Тағы бір айта кететін дерек, Дэвид Моррел мен Айдос Ербосынұлының ортақ қарсыласы да болған. Ол оңтүстік америкалық Леннекс Ален. Дэвид Моррел онымен 12 раундтық жекпе-жек өткізіп, төрешілер шешімімен жеңіске жетсе, біздің спортшымыз Айдос Ербосынұлы Леннекс Аленді ауыр нокаутқа түсірді. Демек, боксшымыз Дэвид Моррелден басымырақ. Сол себепті оны да нокаутпен жеңуге толық мүмкіндігі бар. Жалпы қос боксшының жасы мен дене бітіміне тоқталсақ, Дэвид Моррелдің жасы 24-те, бойы 1 метр 85 сантиметрді құрайды. Ал Айдос Ербосынұлы одан 7 жас үлкен, бойы 1 метр 81 сантиметр. Яғни бойлары шамалас, ал жас ерекшеліктерінде айырмашылық бар. Бұл жекпе-жекте біздің батырымыздың жеңіске жетуге қауқары әбден жеткілікті. Тәжірибесі толысқан, техникасы жетілген, сондықтан қарсыласты нокаутқа жіберіп, қаңқу әңгімелердің нүктесін қоюға сәтті мүмкіндік болмақ. Бір ерекшелігі, Дэвид Моррел барлық кездесулерін ақшыда өткізген. Тіпті соңғы 3 жекпе-жегі осы Миннеаполисте Армори аренасында ұйымдастырылған. Бұл кездесуде дәл осы қалада өткізілмек. Демек, қарсылас сырт алаңда Айдоспен өнер көрсетуге жүрексінеді. Сол себепті ауылдан алыстамай, өзіне ыңғайлы жерде жұдырықтасуды жөн көрген секілді. Ал Айдос Ербосынұлы осыған дейінгі кездесулерін әртүрлі елдерде өткізді. Мәселен, ол Украина, Ресей, Белоруссия, Америка мен Австралияда жекпе-жек өткізіп, қарсыластарын тасталқан етті. Осылайша ол мықтылығын жат жерде де дәлелдеп, өзінің үй боксшысы емес екенін көрсетті. Демек, Дэвид Моррелдің өз қаласында жұдырықтасуы Айдосқа еш қорқыныш емес. Сонымен, көптен күткен бокс кеші 5 қараша күні ақштың Миннеаполис қаласында Армори аренасында өтпек. Кештің басты жекпе-жегі чемпиондық белбеу үшін Айдос Ербосынұлы мен Дэвид Моррел арасында өтеді. Айта кету керек, жалпы бұл спортшылар жартылай орта салмақтағы былғары қолғап шеберлері абсолюттық чемпиондық үшін таласуға ниетті Крофорд пен Спенс арасындағы жекпе-жектің картында өнер көрсетуі керек болатын. Алайда өзара келісімге келе алмауына байланысты бокс кеші әзір өткізілмейді. Сол себепті Айдос Ербосынұлы мен Дэвид Моррелге америкалық атақты PVC промоутерлік компаниясы арнайы бокс кешін ұйымдастырып жатыр. Әйгілі бокс рек сайты бұл жекпе-жекті 4 жұлдызбен бағалаған. Демек, дүйім жұрттың назары осы кездесуде болады деген сөз. Еске сала кетейік, бокс кешін Showtime телеарнасы трансляциялайды. Көрсетілімді Қазақстан аумағында жүргізу үшін біздің промоутерлер келісу жұмыстарын жүргізуде. Ал біз өз кезегімізде әр сәтті қалт жібермей сіздермен бөлісіп отырамыз. Сол себепті бізбен бірге болыңыздар. Ол үшін арнамызға тіркеліп лайк басып кетіңіз. Ендеше келесі кездескенше.